Шарты былай. Қарама-қарсы тұрған бала мен 1, 2, 3 деген кезде кім жылдам алады, соны жылдамдықты тексереміз. Ал, дайынсыңдар ма? Дайынбыз. 1, 2, 3. Тоғжанға, қыздар жаққа бір очко. 1, 2, 3. Айданаға бір очко. 1, 2, 3. Қайтадан, қайтадан, қайтадан. Деген, айтқан жоқ мен әлі. Дегенмен, ұлдар, 2-де 0-сыңдар. 2-де 0-сыңдар. Былай тұршы. Ал, 1, 2, 3. Дұрыс, дұрыс. Кеттік, кеттік ары қарай. 1, 2, 3. Кеттік ары қарай, Диана. 1, 2, 3. О, кім кіргізді? Енді Інжумен біреулерін ойнасаңыз? Жоқ, Інжумен. Ал, Айсұлтан, Айсұлтан ойнасын, Айсұлтан. Айсұлтан ойнасын, жылдамырақ екен, жаңа ие болмай қалдыңдар ғой. 1, 1, 1,5, 2, 3. Молодцы, молодцы, молодцы. 2-де 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2-де 6 болып қыздар жеңді. Қайтадан ойнайық па? Давайте. Ал, тұра қалыңдар. Енді, давай. 1, 1,5, 2, 3. Ал, тағы да. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ал. 1, 2, 3. Осы ұлдар жеңіп жатыр. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Қайтадан, қайтадан, қайтадан. Та-та-та-та, болды, болды, болды. Ал, тағы да, тағы да. Кет. 1, 2, 3. Қайтадан. 1, 2, 3. Кет, тағы да, тағы да, тағы да. Тағы бір рет. Болды, енді Інжулер. Енді Інжулер. Інжу мен Айсұлтан. Кел. Ал. Ал. Я, я, я. 1, 2, 3. Үй, үшті айтқан жоқпын мен әлі. Ал. 1, 2, 3. Інжумен, Інжумен. Інжумен. Ал, ал. Інжумен, Інжумен. 1, 2, 3. О, осы жолы ұлдар жеңді. Звонокқа дейін ойнап үлгеруіміз керек. 1, 2, 3 дегенде. Ал, 1, 1,5, 2, 3. Ох, молодец, Ақгүл. 1-де 0. Ары қарай кеттік. 1, 2, 3. О! Аяулым, сен қозғалғанша демеухан алып қойды уж. Кеттік ары қарай. Келесі пар, келесі пар. Так, Аяла мен Әкежан. 1, 1,5, 2, 2,5, 3. О, Аяла, молодец. Кеттік, келесі, келесі. Жанель. 1, 2, 3. Молодец. Ал, кеттік ары қарай. Кім, кім? Давай, давай. 1, 2, 3. Молодец. Тағы да, тағы да, тағы да. Жәнібек, шықтың ба сен? Ал. 1, 2, 3. Ал, тағы кім қалды? Алима шықсашы. Алима шықсашы. Алимамен кім шығады? Ал. 1, 2, 3. Қайтадан. 1, 2, 3. Кеттік, тағы қайталап жіберейік. 1, 2, 3. Ой, Ақгүл, қайда қарап тұрсың? Қайтадан. 1, 2, 3. Сендер дайындалып алыңдаршы, кім кіммен шығатындар. 1, 2, 3. Звонок, звонок. Қоңырау қалай болды?